көрермен ойлайтын шығар, иә? Үшінші эфир бұл, иә? Мен алты маусымды енді өз қолыммен, өз көзіммен бастаған адаммын, бірақ осы маусымда ғана үшінші эфир осылай болып кетті. Яғни бүгінгі эфирді бастан аяқ қарамасаң, қайдан не шықты, неге бір-бірлерін балағаттап жатыр, неге сыйыса алмай жатыр, неге Айза шығып кетті, ренжіп жатыр дегенді түсіне алмайсыз. Сол себепті iTube каналында, iTube арнасында біздің бағдарламаның, бүгінгі бағдарламаның толық нұсқасы шығады. Егер уақытыңыз жетпей көре алмай қалсаңыз, сол жақта міндетті түрде көріп шығыңыз. Өйткені бастан аяқ көру керек бұл әңгімені. Бексұлтан мен Айза мәселесі әлі ашық, Бексұлтан мен Азода мәселесі де әлі ашық, бірақ қысқа қайыруға мұрша болды, мәжбір болдық, өйткені шымылдық тағы да жабылады. Бұл жолы үміткер кімге келді екен, ескі қатысушыларға ма, жоқ әлде жаңа қатысушыларға ма? Бізге деп жатыр Асел ана. Келгенде келеді ғой, Камила, бірақ келудегі негіз бар ма деген сияқты сұрақ қой. Қайтадан Бексұлтан, Айза, Азода үштік мәселесі үшінші эфирде қозғалғаны бір түрлі енді негізі. Қызық, кеше мысалға Бексұлтан мен Арай мәселесі ашылып жатқан кезде Бексұлтанға үміткер келіп, артынан Арайға келген еді. Бүгін қазір Айзаға келсе қызық болады, ә? Айза, саған келсе. Өте күлкілі, Сәкен. Мен жеткен жері осы болса, рахмет саған. Не деді Сәкен? Әзілдеп қабылдамайды десем, сұрағы қарап көңілден қалады. Әзілдерін өткізіп отырғанда. Егер де маған келсе, мен қуана қарсы алам, өйткені менің сезімім жоқ. Және де мен жүрегім әрдайымда махаббатқа ашық, тұрмыс құруға келдім. Айтқанымдай, бір абыройлы отбасының абыройлы келіні болу үшін келдім. Сезімім жоқ дедім. Сезімі жоқ адам шығып кетпейді ғой. Бірақ басқа қатысушы, ренжіп отқан қатысушы неге басқаша ойлайды деген дүние ғой. Жарайды. Айзаға келді ме, келмеді ме, ол бір сұрақ белгісі. Бірақ нақты кімге келгенін экраннан көрейік. Есімім Қаһарман, Қызылорда қаласының тумасымын, қасқыр мінезді қайсар жігітпін, шындықпен жаным құрбас. Қасқыр мінезді Қаһарман, жайғаса ғой, отыра ғой, үміткер келем дегенше әлі уақыт бар, күттің ғой, ә, білдің ғой жалпы алғашқылардың қатарында болып, мен қабылдайым үміткер деген сенім болды, ә, бойыңда? Аздап болды, ә. Аздап неге? Өз-өзіңе сенімді жігіт едің? Жоқ, сенімді жігітпін ғой, алайда енді сенімді болдым негізі осы бір осы апталың ішінде келетініне. Жалпы көрермен көкейінде бір сұрақ бар шығар, иә, өйткені 5-ші маусым аяқталып жатқан кезде Қаһарман жалғыз кеткен жоқ еді. Жалпы аяқталмаған таныстығы бар еді, үміткері бар еді, не болды сонымен? Енді бұл жаққа келіп отқаннан кейін тоқтағаны белгілі ғой, бірақ не себеппен? Жап жақсы қыз келген еді өзіңе. Не факт, иә, бір түсініспеушіліктер болды. Сол ондай сенімді болмайтын едім. Бәлкім тоқтамауы да мүмкін. Жоқ енді. Тым олай емес шығар енді, иә? Бір екі күн өтпей жатты, сол бір екі түсініспеушіліктер болып тоқтаған болатын. Қандай түсініспеушілік болуы мүмкін? Өйткені есіме түсірсем, қыз деген кәдімгідей сенің аузыңа қарап, Қаһарман не айтса соған бәріне көнуге дайынмын. Сен кәдімгі анасына хабарласып, аманатым ғой деп кәдімгі бір жаңағы бауырларым дегендерден қызғанып сөйтіп кәдімгі мен үйленіп кетеді деп ойлаған. Жоқ, мен артына оны былай деп қазір өзі жоқ болғаннан кейін ешнәрсе айтқым келіп тұрған жоқ. Оның бәрін баяндау үшін оны өзі керек, сол себепті де түсініспеушіліктер орын алды, тоқтады. Енді солай болды. Дәл қазір шымылдықтың артынан дағы үміткер қайта сол қыз болса не істейтін, не істейсің? Енді айтары болса кімдерге қабылдаймыз ғой, иә, сөйлесіп көреміз сол кезде. Қайтарып жібермейсің бе? Жоқ, қайтармаймын. Ол деген бір кішкене сезім әлі. Жоқ, енді ол келіп тұрса өзінің айтары бар деген сөз ғой. Өйткені ол таныстық тоқтаған кезде ол басқа қалада болды. Екеуміз былай кездесіп сөйлеспеген түгін біз. Сол себепті де енді айтары бар болса әрине сөйлесіп көреміз. Таныстықты сен тоқтаттың ба, ол тоқтатты ма? Мен тоқтаттым. Сен тоқтаттың. Себеп? Айттым ғой, түсініспеушіліктер болды. Жоқ, иә. Қызғаныш? Жоқ, қызғаныш ешқандай орын алған жоқ. Жарайды, жабулы қазан жабулы түрде қалсын деп отыр ғой. Өзі сондай құпия жігіт. Жаңағы құпиялары көп. Бірақ
Бірақ ол құпияларды ашу үшін кәдімгі ошаққа шақырып отырмыз ғой сендерді. Бұл құпиялардың ішінде түсініспеушілік деген сөздің ішінде мен бір үйленген ажырасқам мінездеріміз сәйкес келмеді деген сөздің ішінде үлкен тағдыр жатыр. Үлкен күреш жатыр. Үлкен трагедия болады негізі. Қаһарман құпия болып қалуды таңдады, бірақ ол құпия дегенменен күндердің бір күнде ашылады деп ойлаймын. А қазір танысуға келген үміткерді шақырайық деп отырмын. Өйткені құпияны қазбаласақ, мүмкін үміткер кетіп қалатын шығар. Одан да шақырып алайық, қазбалайық. Келіңіз ортаға. Қош келдіңіз. Өте сұлу қыз. Көріп қойдым Шақ мырза, өте сүйкімді екен. Иә, сүйкімді. Танысайық сізбен. Есімім Фариза болады. Фариза. Жасым 22-де. Жасыңыз 22-де. Қай жердің тумасысыз? Әке шешем Шымкенттікі. Өзім Шымкентте оқығанмын. Сосын Астана қаласында некоторое время оқыдым. Сосын Алматы қаласында оқу бітіріп, колледжде осы жерде оқыдым. Алматы қаласында оқып, осы жерде. Негізі тумам Шымкент деп айта берейік. Шымкенттің тумасысыз. Шымкенттің өзі ме, жоқ әлде? Әкем Сарыағаштан, мамам Қазығұрттан. А, Қазығұрттан. Түсінікті. Астана қаласында оқыдым дедіңіз бе? Иә. Қандай мамандық иесіз? Колледж Алматыда оқыдым. Оқып бітірген жоқпын, 3-ші курсқа дейін общий медсестра. Мейірбике. Иә. Керемет. Болашақта мейірбике болу ойыңызда бар ма? Жоқ. Кім болғыңыз келеді? Мен кондитер оқығанмын, өзіме жақын, скорее всего, кондитер. Егер қажет болса, мына жерде шеберлік сыныбын Нұрсұлтан көрсетіп бере алады, бірақ сіз қаһарманды таңдапсыз. Неге? Бірінші очерк мінезі қатты ұнады маған. Қандай екен? Байсалды, сабырлы, өз орын мен сөйлейтін, одан кейін внешность. Ашушаң ба? Иә, сәл ашушаң. Ұнайды ма? Маған сондай жігіттер ұнайды, мінезімді басатын бір мысты. Мысты жігіттер. Түсінікті. Ғашық болдыңыз ба? Мен сұра айта кетейін, ажырасқанмын, екі балам бар. Аха, дұрыс. Ажырасқансыз, екі балаңыз бар, жасыңыз 22-де. Қаһарманның ән жерде түрі қалай болып жатыр, Камила? Бұзылып кетті десек те. Өйткені қаһарманның талабы бар еді ғой, егер қателеспесем. Қатып қалған талабы бар. Оқыдыңыз ба талабын? Ажыраспаған? Негізі, оқыдым, бірақ өзіме сенімдім негізі. Өзіңізге сенімдісіз. Сүйікті. Қанша жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? 18 жасында. 18 жасыңызда. Танитын жігіт алып қашты? Бір 2-3 апта сөйлескен жігіт. 2-3 апта сөйлестік, иә, сосын по согласию алып қашты. Келісіммен алып қашты. Екі шаптаның ішінде, яғни сіз бір жігітке тұрмысқа шығуға өзіңіз шешім қабылдадыңыз. Иә, өзім шешім қабылдадым, ешкім қиналған жоқ. Қатты ғашық болдыңыз ба соңында? Скорее всего, ғашықтық емес. Сондай жас болдым ба, ғашықтықтың буымен шықтым. Екі балам бар дегеніңізге қарағанда біраз уақыт бірге тұрған сияқтысыз. 4 жыл. 4 жыл. 4 жыл, екі бала. Бір себеп болу керек қой ажырасу. Бүйтіп, себеп дегенде мінезім жарасқан жоқ негізі. Иә, мінез деген сондай ғой дүние. Яғни бір көргенде жобасы белгілі болып тұрады. Яғни адамның мінезін тану үшін міндетті түрде екі бала туып, 4 жыл өмір сүру қажет емес пе? Весомый причина ұрғаны болды. Қол көтерді? Иә. Сіз оған шыдамайтын едіңіз? Негізі шыдадым, бірақ просто уже шеттен кеткен соң. Пока не поздно кетейді. Қоғамда не істесе де шыдау керек еді бала үшін деген сияқты пікірлер бар. Қалай ойлайсыз? Айтады олай. Шыдауға болады, когда, бірақ ұрып соққанға, мне кажется, шыдаудың қажеті жоқ сияқты. Шыдап көрдім. Шыдадым. Екі балаңыз бар, ұл қыз? Ұл қыз. Ұл мен қыз? Ұлым 3-те, қызым 1 жарымда. 1 жарымда. Кенжесі қыз? Иә. Ажырасқаныңызға қанша уақыт болды? Көп болған жоқ, бір 7-8 ай болған шығар. 7-8 ай болды. Отбасын қайта сақтап қалып, мүмкін мысалы, егер сіздің жарыңыз эфирді көріп, ортақ баламыз бар ғой енді мен, уәде берем, кешір, балалардың тағдыры үшін бірге болуымыз керек десе. Жоқ, оның ұрып соққанға мен негізі шыдадым, да конца шыдауға болатын еді, просто балалардың психикасы тоже құртылып жатырды одан. И
Мундай семья да узким была. Ертен тоже. Мен ертен не хочу, чтобы мен балам бар, бриудын кызын ұрған. Бала үйде не көрді, сон қайталай. Ояда не көрсен, ұшқанда соны дейсін. Мен балаларым үшін негіз ажырасып отырмын. Олардың психикасы нормально дамыған қалай ма так. Мамасын күнде ұрып, соққан, көріп, үскен не стоит. Қазір ол сұрақты біраздан кейін қояйын, бір сұрағым бар, яғни осы мәселе бойынша. Бірақ мына сұрақты білу өте маңызды, жауапты білу маңызды. Бұрынғы жарыңызды қызғандыру үшін келген жоқсыз ғой? Жоқ, жоқ. Бізде бәрі біткен, официально развелись, алимент, барлығы жоқ. Қайтан қосылу ойда жоқ. Алимент төлейді? Жоқ. Жоқ. Қаһарман, ары қарай енді сен таныс, маған келген жоқ көмекке. Фариза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді бағанадан бері көріп отырсыз ғой. Бұған дейін бақылаған шығарсыз. Бүгінгі эфирден де менің біраз жалпы өмірден нені талап ететінін көрінді деп ойлаймын. Жалпы қандай күйде болдыңыз? Мен ашуланып, жалпы осы шындықты шырылдап атқаным кезде дұрыс қабылдадыңыз ба? Жалпы азаматтық неке туралы айтып аттық бүгін өзіңіз жалпы. Сол азаматтық неке де емес, заңды неке де болған үшін қуаныштымын. Өйткені және де сол заңды некеде тұрып, ажырасқаннан кейін де арасын суытпай, 5-6 айдан кейін өз бақытын үшін осы бір болайық жобасында, шынайы жобада, шынайы ниетпен келіп отқаныңызды мен қуантып отыр. Жалпы, Шымкенттен арнайлап келдіңіз бе, әлде Алматы қаласында жұмыс атқарып жатсыз ба қазіргі таңда? Мен Алматыда тұрамын, 12 жыл болып қалды. 12 жылдан асып кетті, даже Алматыда тұрамын. Балалар кімнің қолында қазір? Өзімнің қолымда. Өзіңіздің қолыңызда? Екеуі де өзіммен. Сіз студиядасыз, олар қайда? Садикте. Бала бар шағы да. Медбекке болып жұмыс атқарам дедіңіз, е? Жоқ, оқығанмын, үшінші курсқа дейін. Қазіргі таңда немен айналысып отырсыз? Қазіргі таңда мен 2 апта бұрын жұмыстан шығып кеттім, денсаулығыма байланысты. Біраз укол система алғам, сондықтан жұмыстан шығып кеттім. Былай үйде тортқа заказ қабылдап, торт пісіріп. Жұмыссыз отырмаймын. Сауығып кеттіңіз. Жұмыссыз отырмағаныңыз жөн ғой, өйткені мына жерде бір баланы асыраймыз деп басымыз айналып жатыр. 2 баланы жалғыз өзіңіз асырау белгілі бір табысты талап етеді ғой. Ата-анаңыз көмектесіп тұрады? Мамам көмектеседі, иә. Төлемейді деді. Жоқ, төлемейді. Иә, жалпы әке-шешеңіз осында келіп отқаныңыз біледі ғой, иә? Әке-шешем деген, әке-шешем ажырасып кеткен, анам біледі. Енді руыңыз қандай болады? Қоңырат, қоңыраттың ішінде байлар жандар. Енді сіз жақын арада бақыладыңыз ба, әлде мені былтырдан бері көріп жатсыз ба? 5-ші маусымда. Алдыңғы сезонда көргенмін сізді. Ал 5-ші маусымда көрдім дейсіз бе? Көрдім, иә. Енді өзіңізге сенімдіріп келіп отырсыз, сол себепті де білмеймін, танысып көрейік. Бұйырса шымылдық ашылғаннан кейін. Қаһарманның бойында бір өзгеріс бар сияқты Шақ мырза алдыңғы маусымға қарағанда. Өйткені сыпайы болып қалған, иә, расымен де бұрын сойып салатын тура ешкімнің көңіліне қарамай. Осы жолы талабына сәйкес келмейтін үміткер келіп отырса да өте әдемі әңгіме жүргізіп жатыр. Маған ұнап отыр жалпы. Иә, енді осы кезде жалпы ұғынғаным өмірде түрлі адамдарды көріп отырып қой, құдай сақтасын, бағанағы әңгімеден кейін шошиын дедік. Оның арқасында, иә, осындай заңды некеде болып, онысың жасырмай келіп, шынайы таныстыққа ашық адамға неге сөйлесіп көрмеске деген ой менде, сол себепті қадамын қадірлеймін. Мен үміткерге бір сұрақ қойсам рұқсат па? Өйткені жаңағы сауалнаманың ішінде қаһарманның бір берген жауабына көзім шалынып қалды да. Сіз алғашқы некеңізде ата-енеңізбен бірге тұрдыңыз ба? Иә, бірге тұрдық. Бірге тұрдыңыз. Ата-енеңізбен қарым-қатынастарыңыз қалай еді? Қазір де өте жақсы ата-енеммен. Ата-енем жаман кісілер емес. Қазір де өте жақсы. Қазір де өте жақсы араласамын. Өйткені қаһарман былай жазыпты. Егер сіздің таңдаған жарыңызға анаңыз, ата-анаңыз, енді қаһарманның жағдайында анаңыз қарсы болса, не істейсіз дегенде, қаһарман екеуміздің ойымыз бір жерден шығады, бірақ қарсы болады деп ойламаймын, бірақ қарсы болса анамды таңдаймын деп жазыпты. Негізі әр адам анасын таңдайтын шығар. Сіз үшін ол қалыпты? Ол мен үшін, иә, қалыпты. Ертең мен мамамнан бастар деп айта алмаймын, ол туып баққан адам. Егер таныстық басқа бір үлкен дүниелерге ұласып жатса, анасының көңілінен шығуға барымды саламыз. Онда бұл қызды көру керек қой.
А, қақырман? Көрек, көрек. Шымылдыға ашылсын! Қарасам, мүлде тұрмыста болмаған қыз сияқты екен, Кіп кішкентай. Жасым 22-де дедің, е? 22-де. Сен сонда 4 жыл, 18 жасында тұрмысқа шығып кеткенсің, ой? Оқуды бітіре сала. Бітірмей жатып. Сол Шымкент қаласында тұрып бедіңдер? Жоқ, мен уже 10 жылдан асып кетті, Алматыда тұрамыз. Алматыға тұрмысқа шығып, осында... Алматыда, я, күйеуім ұйғыр болған, қазақ емес, өзге ұлтқа тұрмысқа шыққан. Өзге ұлтқа тұрмысқа шығам дейтін қыздар қазақтан емес, басқа ұлттан да көріп тұрсыздар, иә? Онда нәрсе ол ұлтқа байланысты емес екенін, сол себепті иә. Ол нәрседен арылыңыздар жалпы ондайды. Ойдан. Ол ұлтқа байланысты нәрсе емес. Иә. Күйеуіңіз? Ұйғыр. Бірақ қаһарман өзге ұлтқа жалпы қарсысың, иә? Сауалнама бойынша. Өзге ұлтқа қарсымын, бірақ ұлттың ішінде қалай мұсылман болады. Мұсылманға егер мен шынайы ниетпен ұнатып қалып жатқан жағдайда, ол кезде менің ойым өзгереді. Ол нәрседе бар. Қарастырамыз өзде де. Қаһарман, қолын байқадың ғой? Қолында бар екен. Бұл айта кетейін, 18 жасымда салдырған, 18-ге тола салып, балалықпен салдырған шығарым. Ұнады, көрдім, қасымда еліктедім ба. Бұл гүл ме, жануар ма? Жануар да гүл екеуінде. Бұл қай жануар? Мысық па? Тигр. Жолбарыс. Жолбарыс. Қақырма жолбарыс жақсы көреші еді өзі. Жолбарыс жақсы көрем, бірақ бұндай дүниені ұнатам деп айта алмаймын енді, бірақ енді ол кетпейді емес пе бұл, иә? Негізі кетіруге болады, удаление бар қазір замандамаған ғой. Ертеңгі күні қаһарманы андағыны кетіре ғой жаңа десе кетіресіз бе? Да, иә, кетіремін. Тұрмысқа шықпай тұрып. Қызбен жігіт болып жүріп жүрген кезде. Бір серьезный отношение болып жатса, иә, кетіресіз. Онда тұрған ештеңе жоқ. Қазіргі таңда сонда қазір бір нәрсе ана клиент қабылдаймын деген сияқты айтып өттіңіз. Бет бойыңыз ба? Торт жасайсыз ба? Өте керемет жауап. Жаңағы айтты ғой мен немі, Наубай ханамды ашуды армандаймын, кондитермін дедім. Мен мына жақта отырғандан бір жарты сөз естіліп, жарты сөз естілмей жатты сол себепті. Шымылдық жабық қой сол себепті. Енді қиналып қалдық. Иә, сұрақтарда аз болып отыр, өйткені мына жерде Сәкен дайын тұр. Қош келдіңіз, батылдық жинап келгеніңізге рахмет. Қазақта бір әдемі сөз бар ғой. Қолында татуы бар қызды алсаң, отбасын тату тәтті болады деген сияқты ғой. Әзіл ғой, әзіл. Құрсын, және бір қатысуларға өтініш айта кетейінші мен. Ана балықшы, қармақшы, балық, ключок дегенді қояйықшы, біз адамбыз ғой. Не ол? Болмайтын нәрсе. Адам адам қылып айтайық. Мысалға көзің қысты, қырындады дейікші оның орны. Не ол? Қармағын тастады, анау мынау деп. Сен жаңа басқа бір жерге келіп тұрдың ғой. Неге ойыңнан тайып кеттің? Не ол? Еш нәрсе, нормал бәрі. Не айтайын деп. Үміткер, сізге сұрағым, не жұмыс істейсіз? Және қаһарман егер сізді бір-екі кездесуден кейін қайтарып жіберсе ренжіп қаласыз ба или дайын болып келдіңіз ба? Сұрағың бар болсын сен. Жоқ, қайтару қайтармау әркімнің өз еркісінде. Мен негізі өзіме сенімдімін, ол жағын көре жатармыз. Қайтарса не үшін ренжиміз, значит мен оның талабындағы адам емеспін. Жоқ, талабында адам емес мәселе. Адам танысып көргеннен кейін барып бұл нәрсенің бет ашылады ғой. Қаһарманның нық талабы бар еді ажырасу мәселесі бойынша, бірақ әңгімесіне қарасақ, бұл талап өзгерді ме деген сұраққа келесі. Жарнамадан кейін нақты сұраймыз, алыстамаңыз. Құрметті көрермен, бірер минуттан кейін бағдарламамыз аяқталады, және көріп үлгермей қалғандарыңыз болса, біздің YouTube арнамызға тіркеліңіздер, сол жерде бағдарламамыздың толық нұсқасын салатын боламыз. Ал ортада дәл қазір қаһарман отыр, жаңа үміткер қабылдап отыр, және Сәкен айтады, қаһарманның талаптары қыздың түріне байланысты өзгереді дедің? Қаһарманның талабы, сырт көзден қарасам, қыздың түріне қарап өзгеретін сияқты да айткені. Енді келбетті ғой, екі бала босанғанға ұқсамайды, сондықтан өзгеріп кеткен сияқты. Бірақ қаһарман, бұл айып па? Енді қыздың түріне қарайсың да? Жоқ, талап ешқандай да өзгермейді менде. Ешқашан өзгермейді ол нәрсені. Мен саған айттым ғой, Сәкен, бағана қыздың
құрметі бар, кеп тұр, танысуға ашықпын деп тұр. Құрметі, құрметі, жарайды, арғана жалғасу керек болын, үлкен нәтижеге ап келіп. Енді дұрыс қой, мен білмей кеп тұрған жоқ қой бұл қыз. Болын, қызын уақытын алып. Сәкен, қара, білмей кеп тұрған жоқ мен талабым, дұрыс па? Танысып көрейін, өз өзіме сенім деп кеп тұр. Енді мен не айтатын, мен тыңдауым керек емес па, сырласым керек емес па? Ау? Қабылдамайсың ғой, болашақта жарығы бармайсың ғой, не істейсің уақытын алып? Енді кешіріңіз. Маған айтқан жоқ еш нәрсесің жана айтты өзіме сенімді болып келіп тұр. Айтса да, айтпаса да екі бала деген кедергі болады деп келіп тұр. Не істеуім керек мен? Бұл мәселеде егер менің уақытымды кетіргім келмейді деп мысалы мына жерде Үміткер ханым мазаланса, я түсінемін. Бірақ қаһарман айтады, әй, талабымды өзгеруі екі талай дейді. Бірақ кездесек дейді. Көрейік. Көрейік, яғни оған қарсы емеспіз. Түсінікті, енді қыздың өзі қарсы болмаса, біз не дей аламыз? Иә. Одан басқа қаһарманды бақылап келдім дедіңіз, иә, 5-ші маусымда. Және де ажырасу себебім жаңағы жолдасымның қол көтеруі дедіңіз. Енді мен нақты қаһарман отбасылық өмірде қол көтеретін жігіт деп нақты айта алмаймын. Айтқым да келмейді. Бірақ кейде жаңағы ашуланып кететіні 5-ші маусымда көрінді, иә, қаһарман. Жаңағы Аружанның қолына микрофон тартып алған, содан кейін мына жерде тіпті Ағырке біледі ғой, бұл мәселені ерекше жақсы, жаңағы қолымды тырнап жіберді деген сияқты фактілер болған. Бұл сізді кәдімгі ойландырған жоқ па? Жоқ, негізі. Ондайға негізі жеткізбей керек әйел адам деп айтып отырады ғой. Просто бізде бес причин болды да осы. Қол көтеру бес причин. Иә. Егер мен өзім кінәлі болып тұрып мені ұрса, мен үндемес едім, мен дальше тұра берер едім. Просто негізі себебі болған бір себеп, мындай бір весомый себеп ешқандай болған жоқ, сондықтан да мен дальше шыдап жүре алмадым өз сөзім. Енді қыз баласы тілден табады дейді, қаһарман енді тілден таппаса былай өзің жаңағы... Жоқ, ол әйел адамды алған кезде ешқашан қол көтеремін деп алмайсың, оны аялап ұстау үшін, өмір бақи бірге болу үшін аласың, сол себепті де ондай нәрселер орын алмайды. Демек, сенің таныстығың жалғаса ма? Иә, жалғасып, сөйлесіп, сырласайық. Дұрыс, ендеше нәтижесін келесі бағдарламада көреміз. Ал бүгіндікке қоштасуымыз керек. Иә, біздің жазғы уақыт 15:00-де басталатын болады бағдарламамыз. Ертеңге дейін көріскенше, сау болыңыздар, бір болайық.